Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін дүние жүзі тарихы 6-шы сынып. Ұзақ мерзімді жоспар бөлімі сауда, қолөнер және әлемді игеру. Сабақтың тақырыбы Ұлы жібек жолы шығыс пен батысты қалай байланыстырды. Сабақтың мақсаты орта ғасырлардағы халықаралық сауда мен саяхаттардың рөлін түсіндіру. Бағалау критерийлері. Ұлы жібек жолы үстінде тұрған 4-5 мемлекетті анықтайсыңдар. Кескін картаға Ұлы жібек жолының негізгі бағыттарын және жолдарын белгілейсіңдер. Қойылған сұраққа дұрыс жауап бересіңдер. Ұлы жібек жолының сауда, экономикалық, мәдениет, саяси байланыстарына 2-3 мысал келтіресіңдер. Тауардың шыққан жерін дұрыс анықтайсыңдар. 3-4 дәлел келтіріп, тұжырым жасайсыңдар. Жібек тасыған. Содан жібек жолы деп аталып кеткен. Ол керуен жолы Еуразия елдерінің экономикалық және мәдени байланыстарының дамуына зор ықпалын тигізген. Жібек жолының негізгі желісі біздің дәуірімізге дейінгі 3-ші ғасырда салынған еді. Бұл өте ерте заман. Ол Қытайдың көне астанасы Тяньаньден басталып, таяу шығыс елдері арқылы сонау Италияның бас қаласы Римге дейін барады. Керуен жолдармен ондаған, жүздеген түрлі тауарлар тасымалданады. Ұлы жібек жолы Қытайдың Шинан деген жерінен басталып, Шинжан орталық Азия арқылы таяу шығысқа баратын керуендік жол бағыты. Жібек Үндістанға сол кезде барған Синапатта Қытай жібегі деген сөз дәлелдейді. Біздің заманымыздан бұрын 1-ші ғасырдың ортасында ғана жібек жолы тұрақты дипломатиялық және сауда жолы ретінде пайданыла бастайды. Ал бәрі 138 жылы император Уди батыстың беймәлім елдеріне жіберген Чжан Сянға ерген елші керуені хан астанасынан шыққан кезде басталған еді. Чжан Сян 13 жылдан кейін қайтып оралды. Ол қазіргі Ауғанстан аудандарына дейін жетіп, Қытайдың ішкі аудандарынан орталық Азияға бірінші болып тура жолмен жүріп өтті. Осының ізінше батысқа жібек артқан керуендер аттанып, ал Қытайдан жерорта теңізі жағасынан, таяу және орта шығыстан, орта Азиядан тауарлар әкеліне бастады. Оқушылар, мына жерде Ұлы жібек жолының бағыттары көрсетілген. Ұлы жібек жолының бағыттары Хуанхэ өзенінің үлкен иендерінен басталып, Алтайдың шығыс және солтүстік сілемдерін, Қазақстан мен Қара теңіз өңірі далаларын кесіп өткен. Гректер мен этрускилер жеріне жеткен. Оңтүстік бағыты Ферғана, Самарқанд, Иран, Ирак, Сирия. Ал солтүстік бағыттары Испиджаб арқылы 2 жол шығады, яғни одан оңтүстікке қарай Орта Азияға, ал солтүстікке қарай Түркістан, Сырдария бойы мен Батыс Қазақстан, Қара теңіз жағалаулар арқылы Европаға жеткен. Оның ұзындығы 7000 километр. Отырардан Ұлы жібек жолы Сырдария бойы мен Алтын Ордаға беттеді. Сығанақтан Ақсүмбеге, әрі қарай орталық Қазақстанға. Византия мен Соғдыда, Жапония, Кавказда да жібек өндірілді. Сауда жасалатын негізгі зат жібек болып қала берді. Алтынмен бірге жібек халықаралық валютаға айналды. Ол патшалар мен елшілерге сыйға тартылды. Жалдамалы әскерге ақы және мемлекеттік қарыз ретінде төленді. Бірінші тапсырма. Тарих аялдамасы. Бірінші сұрақ. Неліктен сауда жолы Ұлы жібек жолы деп аталған? Ең алғашқы рет жібек матасы қай жерде өндірілді? Екінші сұрақ. Ұлы жібек жолы қай уақытта пайда болды? Үшінші сұрақ.
Ұлы жібек жолы пайда болуының 2-3 себептерін мәтіннен белгілеңіз. Бұны қандай мәліметтер айқындайды? Деректер мен жұмыс жасау. 4-ші сұрақ. Ұлы жібек жолының маңыздылығы неде? 3-4 дәлел келтіріңіз. 2-ші тапсырма. Сауда аялдамасы. 1-ші сұрақ. Халықаралық саудаға қандай тауарлар шығарылды? 2-ші сұрақ. Ұлы жібек жолы үстінде орналасқан Шығыс және Орта Азия елдері қандай тауарлармен сауда жасады? 3-ші сұрақ. Қытайға қандай тауарлар тасымалдады? 4-ші сұрақ. Ұлы жібек жолы шаруашылыққа және мәдениетке қандай ықпалын тигізді? 2-3 мысал келтіріңіз. 3-ші тапсырма. География аялдамасы. 1-ші сұрақ. Қандай мемлекеттер саудаға араласты? 2-ші сұрақ. Ұлы жібек жолы қай жерден басталды? 3-ші сұрақ. Ұлы жібек жолының жалпы ұзындығы қандай? Үй тапсырмасы. Кескін картаға Ұлы жібек жолының бағыттарын түсіріңіздер. Қытайдан батысқа, Жетісу мен оңтүстік Қазақстан арқылы өтетін жол ең маңызды бағыт. Оқушылар, бүгінгі сабағымызға бас бармақ тәсілі арқылы рефлексия жүргіземіз. Барлығын түсіндім, енді түсініп келемін, түсінбедім.